Қызың да бойжетіп қапты. Құдаң бар ма? Танысып қойыңыздар. Папам Жанболат, мамам Бақыт Жамал. Танысқаныма өте қуаныштымын, болашақ құдалар. Қайдағы құдаларды айтып отырсың сен? Құдаң бай болса, бағыңның жанғаны. Ал құдаң кедей болса, Байлар байға ғана көмектеседі бұл. Сораңның аққаны. Келдің ба? Иә, танысып қой, есімі Қарақат. Ал бұл менің ағам Ербол. Мынау подписка о невыезде. Сен осы ұрлықтың ісі бойынша басты күдікті болып саналасың. Ал күйеу балаң немен айналысады? Мынау күйеу балам ба? Волонтер. Волонтер. Жарқын, туыстарың ауылда ма? Ағам екі баласымен, жеңгем, бәрі ауылда тұрады. Ал әкем ертеректе қайтыс болған. Аштықтан ба? А? Тура осы күйеу балам депутат. Бай ма? Конечно, бай. Былай тұрады. Дубайда. Қарызға бір қой бересіз ба? Не, құранды қарызға оқытайын деп жатсың ба, не? Е, ниет болса болды емес па? Түн ортасында қайда барасыздар? Біздің үйге жүріңіздер. Мыналардың аман сау тұрғанында көздерін құртайықшы. Бүкіл нервімді осыларға құртып болдым мен бар ғой. Мыналардың қорлығына, иә. Мынаған не болған, иә? Мен өзім құйып беремін. А, жоқ, уайымдамаңыз, бұл үйде шайды мен құямын. Жоқ, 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 мен мамама өзім құямын деймін. Жоқ, сіз отыра беріңіз, шайды мен Беріңізші құямын. енді. Бізден құдаңды қызғанып тұрсың ба? Құдам сіздерді менсінбей тұр. Сен маған бір көп сөйлемейтін, бірақ ешкімді жақтырмайтын, паң, тәкаппар бір құдамды ойнап берші өзі. Жапшы аузыңды. А? Образға кіріп жатыр. Мал әкесін. Образ.